Ирак үкіметінің әскері 2014 жылдан бері күрттердің пешмерга жасақтары қолында ұстап келген Масулдағы су бөгетін бақылауын алды. Әскерилердің мәлімдеуінше күрт күштері нысанды еш ұрыссыз тастап кеткен. Сондай-ақ Ниневе провинциясында да ресми Бағдаттың билігі орнағанын жеткізді. Ал күрт жасақтары бұл аймақты 2014 жылы Ирак пен Левант лаңкестік ұйымының содырларынан азат етіп бақылауында ұстап келген. Бірақ қыркүйектің 25 күні автономды аймақ тәуелсіздік туралы референдум өткізген соң ресми Бағдат пен Эрбил арасындағы қарым-қатынас шиленсіп кетті. Билік Иракты Күрдістандағы саяси шара заңсыз деп, ел аумағының тұтастығын сақтауға бағытталған әскери операцияны бастады. Осы аптада үкімет күштері Киркук провинциясының бақылауын алды. Ал автономды аймақтың тәуелсіздігіне көрші Түркия, Иран, Сирия елдері де қарсы екенін білдірді. Қазір біз Мосул қаласының жанындағы су бөгетін маңында орналасқан күштерімізді тексеріп шықтық. Енді осы өңір тұрғындары оның қауіпсіздігі үшін алаңдамаса болады. Бүкіл Ирак үшін маңызды су бөгеті әрқашанда қырағы қорғалады.